Жайылымның қарбызы пісті. Қазірдің өзінде ауыл еңбеккерлері 35 тоннаға жуық өнімді нарыққа шығарып үлгерді. Ал жаңаорғандық бағбан Наурызбек Айымбетов жылыжай ісін жолға қойып, бау-бақша өнімдерін өсіріп сатуда. Ол бұл кәсіпті ауыл аманаты жобасы аясында жеңілдетілген несие алып бастаған. Жайылмада биыл 540 гектар алқапқа қарбыз егілді. Егінді ерте көктемде бастаған шаруалар алғашқы өнімді Астанаға жөнелтіп үлгеріпті. Бүгінгі таңға өзіміздің Астанаға 35 тоннадай артып жердім. Жалпы гектарына 60 тоннадай шығып жатыр жобасы. Енді қалған өнімдер осы мынау енді Россия ма бұйырған жерге келеді енді өздер. Клиент тіркеген кезде сол клиенттерге береміз. Жерден несібесін тергендердің бірі Бархия Сыздық Бақсақал. Ол өткен жылы облыс әкімінің қолдауының арқасында Ордагент аумағынан егін егуге 5 гектар жер алған. Қазіргі таңда оның 2 гектар аумағында картоп өсіп тұр. Қалғанына басқа да дақылдар егілген. Былтыр алған бұл жерді. Оны құдығын қаздық, қорасын жасадық. Биыл бастап мына егіп жатырмыз. Шығымдылығы Құда қаласа жаман емес. Алланың бергенін аламыз деп жатырмыз. Ал Наурызбек Айымбетов 2019 жылдан бері жылыжай ісін жолға қойып, қызанақ пен қияр өсірумен айналысып келеді. Бұл ісін жандандыру үшін өткен жылы ауыл аманаты жобасы аясында жеңілдетілген несие алған. Соның арқасында биыл бау-бақшасынан мол өнім жинапты. Жылыжайы жайқалып, көңілі жайланған бағбан тағы да түрлі бағдарламалар арқылы қайтарымсыз грант немесе жеңілдетілген несие алуға ниетті. Бағдарламаның тиімділігі өте керемет. Мынау біздегі мысалы бос жер мынау. Қанша жыл бос тұрды осы? Берілген осы көмектен 4 миллионның көмегімен. Енді ішінде жылуы жоқ бізде. Бірақ ерте көктеммен қара күзге осыны пайдаланып, 4 миллионның қазір Алла қаласа биыл болмаса келесі жылы біз досрочный жауап ары қарай мемлекеттен тағы одан көптеп сумма алып, тағы қаржылы көмекті алсақ ары қарай дамытамыз деп ойлап отырмыз. Мына 5 сотықтан қазір қызанақтан біздің негізі өзіміздің есебіміз бойынша 10 тонна дегенбіз, бірақ қазір енді 7-8 тонна осыдан қазір терілді қызанақтан. Қиярдан 12 тонна 5 сотығынан. Бұл енді осы период бітті, бізде ерте көктемге бітеді. Шілде айында тағы бұлар ауыстырылады бізде. Жаңа көшетіміз дайын оған. 10-15 күнде орындары ауыстырылады. Ары қарай біз қара күзге дейін өнім болады Алла қаласа. Ал Айдана Исраилова балаларға арналған эко жүргек шығаруда. Өндірісті жолға қойған ол өткен жылы эко төсеніш жобасын әзірлеп, жаңа бизнес идеяларды іске асыруға берілетін инновациялық ұлттық жобасы аясында 5 миллион теңге қайтарымсыз грантты жеңіп алған. Сол арқылы қажетті құрал жабдықтарын түгендеп, тың идеясын жүзеге асырып отыр. Қазір кәсіпкердің қарамағында 4 адам тұрақты жұмысқа тартылған. Эко жүргектен бөлек әйелдерге арналған төсеніштер де шығаруда. Өзім аллергик болғаннан кейін бұндай өнім таппадым. Өзім аталып тіктіріп көрдім. Ол получается көп шығады. Минимум мата аласың. И қалған бәрін тігіп тастап, таныстарыма тараттым. Жұмысында көргендер уже сразу сұраныс бола бастады. И солай бірінші төсемшелер шықты. Потом ол сұранысқа байланысты үлкен размер, кіші размер деген киімдердің фасондарына қарай үлкейіп, үлкен кісілерге дейін, недержанияға дейін тіге бастадық. Жалпы былтыр ауыл аманаты жобасы арқылы 74 жобаға 565 миллион теңге көлемінде несие берілген. Кәсіпкерлердің көбі қаржысын мал шаруашылығы мен егін саласына бағыттапты. Сондай-ақ өндіріске де бет бұрғандар бар. Елдос Асан, Санжар Мансур, Еркебұлан Шөкенбаев, Қызылорда телеарнасы, Жаңаорған ауданынан.